Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге 2024 жылдың өзгерістері бойынша айтатын боламын. Яғни бұл жәрдемақы бойынша. Ерекше қажеттілігі бар адамдар алатын жәрдемақысы, яғни мүгедектігі бар адамдар мен сондай-ақ асыраушысынан айырылған адамдарға тағайындалатын жәрдемақы және де арнайы тағайындалған жәрдемақылар мөлшерін айтатын боламын. 2024 жылы мүгедектігі барлардың жәрдемақы мөлшері өзгереді. Яғни бірінші топтағылар 95.495 теңге алады, екінші топтағылар 79.435 теңге, үшінші топтағылар мен 7 жасқа толмаған мүгедектігі бар балалар 69.885 теңге алатын болады. Келесі, асыраушысынан айырылғандарға берілетін жәрдемақы мөлшері. Марқұмның асырауында бір адам қалған болса, оған 37.330 теңге тағайындалады. 2 адам болған жағдайда 64.676 теңге. Үшеу болған кезде 80.303 теңге. 4 адам болған жағдайда 85.077 теңге. 5 болса 88.116 теңге. 6 және одан көп адам болса 91.589 теңге. 2 ата-анасынан да айырылған балалардың әрқайсысына 51.209 теңге жәрдемақы беріледі. Жерлеуге арналған бір жолғы төлем бұл 52 айлық есептік көрсеткіште 193.460 теңгені құрайды. Арнайы мемлекеттік жәрдемақылар бұл Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерге беріледі 59.072 теңге, басқа әскери іс-қимылдарға қатысқан ардагерлерге 17.722 теңгеден 22.853 теңгеге дейін беріледі. Яғни бұл айлық есептік көрсеткіштерге қарай есептеледі. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне теңестірілген азаматтарға 22.853 теңге беріледі. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне мүгедектік бойынша теңестірілген адамдарға 27.875 теңге беріледі. Ұлы Отан соғысында көз жұмған немесе із-түзсіз жоғалған жауынгерлердің жесірлеріне 16.540 теңге беріледі. Социалистік еңбек ерлері 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденінің иегерлері Қазақстанның еңбек ері атанған иеленген азаматтарға 138.63 айлық есептік көрсеткіште 511.822 теңге беріледі. Яғни еңбек даңқы Қазақстанның еңбек ері атағын иеленген адамдарға өте көп мөлшерде ай сайын 511.822 теңге беріледі. Халық қаһарманы атанғандарға 511.822 теңге беріледі. Саяси қуғын-сүргін құрбандары мен одан зардап шеккен азаматтарға 3.950 теңге. Қазақстан Республикасына сіңірген еңбегі үшін зейнетақы тағайындалған адамдарға 3.952 теңге жәрдемақы тағайындалады. Баршаңызға менің ақпаратым пайдалы болды деген ойдамын. Каналға тіркеліп, лайк басып қойсаңыздар болады. Келесі тақырыпта көп балалы аналар мен 1,5 жасқа дейінгі тағайындалатын жәрдемақы мөлшері бойынша айтатын боламын. Барлығы 2024 жылдың өзгерістері.